Ертеде бір әсем гүл өсіп келе жатыр еді. Ол гүлдің аты Нұргүл болатын. Нұргүл күн сайын күннің жарығын сүйсіне қабылдап, өз жапырақтарын жайқалтып, көктеп келе жатты. Оның күлтешелері нәзік, ал жапырақтары жасыл болатын. Нұргүлдің күнде таңертеңгісін ән айтып оянатын әдеті бар еді. Мен гүлмін әдемі, өсіп келем, күнге қарап күлімдеп жайнап берем. Жапырағым жасыл, күлтешем нәзік, табиғаттың қойнында керемет кезем. Нұргүл осылайша ән айтып жатқанда, оның жанына кішкентай бала келіп қалады. Бала гүлдің әсемдігін көріп, таңданып тұрды. Сәлем, әдемі гүл, сенің атың кім? Сәлем, балақай, менің атым Нұргүл. Сен менің әнімді тыңдап тұрсың ба? Я, сенің әнің өте әдемі екен. Рахмет, балақай. Бірақ менің суым таусылып барады. Маған су берсең, мен тағы да ән айтып, әсем гүл болып жайқаламын. Бала гүлдің әсемдігін көріп, таңданып тұрды. Балақай тез арада бір шыны су алып келіп, Нұргүлге құйып берді. Гүл су ішіп, рахаттанып, қайтадан ән айта бастады. Су берсеңдер маған, жақсы көретін, қуанып мен өсемін, жарыққа өрлетіп, балаларға қуаныш, шын бақыт сыйлаймын. Табиғаттың бөлшегі, мен гүлмін, жайнаймын. Осылайша Нұргүл қайтадан жайқалып, өз әнін айтып, айналасына қуанышын сыйлады. Балақай да Нұргүлдің жанында отырып, оның әнін тыңдап бақытқа бөленді. Сөйтіп, гүл мен балақай әр күн сайын бірге уақыт өткізіп, бір-біріне қуаныш жылу сыйлап жүрді. Олар бір-біріне көмектесіп, табиғаттың әсемдігін сақтауға үлес қосты. Содан бері Нұргүлдің әні күн сайын күмбірлеп, балақайдың жүрегін жылытып тұратын болды.